мамыр айының 15-ші күні Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде университет ректоры профессор Такир Оспанұлы Балықбаевпен кездесу өтті. Кездесуде ректор университеттің ішкі және сыртқы мәселелеріне тоқталып, соны шешу жолдарын айтты. Солардың ішінде оқу барысы, білім жүйесі, студенттердің тұрмыстық жағдайы, оның кейбір өзекті мәселелері қаралды. Сондай-ақ студенттерге жан-жақты білім беру жөнінде басқа да мәселелер сөз болды. Келесі мәселе, мысалы, компьютерлік класстар, аудиториялар туралы, аудиториялардың жағдайы туралы, техника туралы, компьютерлік класстар туралы сұрақтар болды. Мен енді бір нәрсе айтайын, біз енді биылғы жылда тек қана сол жаңағы жабдықтар алуға 200 миллионнан астам қаржы бөліп отырмыз. Соның жақында ғана осы 55 миллионына біз компьютерлер алдық, оны компьютерлік класстарға қойып жатырмыз. Былайынша айтқанда 150 компьютер. Ал бізге керегі тағы 500 керек. Оның бәрін бір жылда жаңарта алмаймыз. Сол себепті біз бәрін уақыт-уақытымен, мезгіл-мезгілмен жаңартуға тырысамыз. Айтулы жиынға университет студенттері, оқытушылары мен институт басшылары қатысты. Шара барысында ректор жастар ісі жөніндегі департаменті мен студенттік ректораттың жүргізген сауалнамалар нәтижесіндегі мәселелер төңірегінде туындаған сұрақтар мен ұсыныстарға тоқталып, орындалған және алдағы уақытта орындалатын тұстарын сөз етті. Осыған байланысты жастармен, жас мұғалімдермен кездесулер болғанын атап айтты. Бұл жиынның жалпы мақсаты кері байланыс орнату. Сол себептен жиынға қатысушы студенттер мен оқытушылардың көкейтесті сұрақтары қойылып, ұсыныстары айтылып, ректор өз тарапынан көптеген сұрақтарға жауап берді. Шара соңында университет ректоры Такир Оспанұлы студенттерге алдағы емтихандарына сәттілік тілеп, студенттер мен оқытушыларды 9 маусым күні болатын сайлауға белсенділік танытуларын сұрап, бір кісідей ат салысуға шақырды.